таң құрметті көрермен, эфирде атқан таң Ақбек бағдарламасы жүргізушісі мен Еркен Асайтқожа. Арайлап атқан таңдарыңыз тек қана жақсылыққа толы болсын. Бүгін біздің студиямызда қонақта Семей қаласы төтенше жағдайлар басқармасы азаматтық қорғау бөлімінің офицері Амантаев Темірлан және Семей қаласы мемлекеттік өртті бақылау аға инженері Ғаниятолаева Мақсат. Қош келдіңіздер. Саламатсыз. Дайын болсаңыздар, сұхбатымызды бастасақ. Ең алғашқы су мен өрт қауіпсіздігі жөнінде айта кетсеңіздер. Қош көрдік, бірінші. Қазіргі таңда Семей қаласы бойынша төтенше жағдайлар басқармасына тіркелген өрттерге тоқтала кетсек, статистика бойынша қазір ағымдағы жылда былтырғы 2021-ге салыстырмалы түрде қарағанда 15%-дық өсу сипаты бар. Қазір биылғы жылда 191 өрт тіркелсе, былтырғы тамыз айының 10 күні 2021 жылы 168 өрт тіркелген. Сол пайыздық есеппен 15% өсу сипаты бар. Су қауіпсіздігі жөнінде айта кетсеңіз. Су қауіпсіздігі жөнінде айтатын болсам, жалпы мен де статистикадан бастайын. Жалпы статистика бойынша алып қарайтын болсақ, Семей өңірі бойынша 2021 жылы бізде 11 адам оқыс жағдайға ұшыраған, оның үшеуі жасөспірімдер. Ал биылғы жылға алатын болсақ, қазіргі күнге алатын болсақ 8 адам оқыс жағдайға ұшырады. Семей қаласы, Семей өңірі бойынша оның үшеуі жасөспірімдер. Жалпы бұл жерде су қауіпсіздігі кезінде негізінде жаңағы оқыс жағдайға ұшыраған 8 адамның ересектері алатын болсақ, мысалы үшін оның 5-і ересектер ғой, ересектердің көбінесе 90% ол ішімдіктер ішіп баруда. 90% солай болып анықталады. Ал жасөспірімдерге келетін болсақ, ол жерде ата-анасының рұқсатынсыз не болмаса демалуға барған кезде ата-анасының қарауынсыз қалдыруында осы себептер болып жатады негізінде. Жақсы. Яғни шомылу маусымы басталғаннан бері қандай сақтық шараларын ұстануы керек? Бізде негізінде шомылу маусымы бірінші маусымнан 31 тамызға дейін негізінде жаздың 3 айды толық алады. Жалпы шомылу маусымы басталмай тұрып бізде үлкен іс-шаралар жүргізеді. Оның бірінші мамыр айының басынан бастап ескерту шараларын жүргіземіз. Онда біз оқушылармен, студенттермен, ата-аналармен, мұғалімдермен деген сияқты көптеген жұмыстар жүргіземіз. Одан кейін қазіргі таңда мысалы үшін айтатын болсақ, бізде қазіргі шомылу маусым басталғаннан бастап бүгінгі күнге дейін Семей қаласы бойынша 800-дей рейдтік шаралар жүргізілген. Оның ішінде рейдтік шаралар біздің құтқару бөлімдерімен және де біздің өрт қауіпсіздік бөлімдерінің қызметкерлерімен және біздің Семей қаласы төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлерімен және де полиция басқармасымен, волонтерлермен бұл қызметтер жүзеге асып жатыр. Онда бізде жұмыстар барысында көптеген ескертулер салдық. Мысалы үшін 364-ші бап бойынша адамдардың суға түсуге болмайтын жерге суға түсуі. Одан кейін 440-ші бап бойынша қоғамдық жерде ішімдікті ішіп келуде. Осы бойынша бізге 270-дей айыппұлдар салынды кісілерге. Және де бізге біздің тарапымыздан қазір уже білесіздер, күн суып келе жатыр. Көбінесе кісілер жұмыстан шыққаннан кейін суға барысады. Негізінде содан бізде рейдтік жұмыстар кешке дейін болады. Соңғы демалушыға дейін болып жатады. Бұл жұмыстар бізде күнделікті атқарылатын жұмыстар қазіргі кезде. Біздің тарапымыздан атқарылып жатқан жұмыстарға тоқтала кетсек, әрбір демалыс орындарында және де өзіміздің база отдықтарында арнайы біздің Семей орманы қызметкерлерімен бірлесе отырып, біздің төтенше жағдайлар қызметкерлері күн сайын рейдтік іс-шаралар, түсіндірмелік жұмыстар жүргізеді. Және де осы министріміздің бұйрығымен қазіргі 1 тамыздан 30 тамызға дейін әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға және де көп балалы семьяларға көмір тотығы газын ескертетін датчикті орнатуға кірісіп жатырмыз. Жақсы. Ендігі осы биылғы жылғы статистикалық мәліметтерге сүйене кетсеңіздер, қанша суға кету және де өрт болды? Биылғы жылда 191 өрт оқиғасы тіркелді. Оның 46-сы орман өрті, екеуі дала өрті,
Олардын өрттүн өршүү себебинин басты бир себебинин бири ал адамдардын салгырттыгы жана да өрттөн абайсыз болуу, оттон жана да немурайлы карау жолдо келе жатып, темек түтүн шогун тастай салат, дем алыш орундарында мусорлорун өздөрү менен алып кетпей, сол жерде өртөп кетип жатат. Солордун кесиринен өрттүн жийлеуи бизде белең алып тур. Суда қауіпсіздік айтатын болсам, бізде қазір Семей қаласында арнайы демалу орны жоқ қазіргі таңда. Соның себебінен бізде Семей қаласында жыл сайын ол судағы оқыс жағдайлар жылдан сайын қайталана береді. Ондағы жаңа айттым ғой, негізінде ең бірінші себептер жаңа алкогольдік ішімдіктер ішу, және де Семей қаласында Ертіс өзенін білесіздер, ағысы қатты. Ол жерде көбінесе адамдар сол ағыс қатты жерлерге барып суға түседі. Жалпы былай ғой, негізінде адамдардың көбінесе ойлайды, суға түссе, суға жүз алса ол суға батпаймын деп. Бірақ та олай емес. Негізінде статистикалық жаңағы қарайтын болсақ, суға түскен адамдардың көбісі суға жүзіп білетін адамдар негізінде. Ал суға жүзіп білмейтін адамдар ол жағада жүреді көбінесе. Олар суға батпайды. Бұл жерде өзіне деген сенімділіктің жоғары болуы ең бірінші себеп. Өзіне деген сенімділіктің жоғары болуы. Одан кейінгі себептер жаңағы өзіне таныс емес ескерту белгілері қойылған жерлерге суға түсу. Бізде қазір Семей қаласы бойынша ескерту белгілері қою бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Семей қаласында жаңа Ертіс өзеніне бүкіл Ертіс өзеніне 31 ескерту белгісі қойылды қазір. Ол бүгін ертең уже қойылады. Одан кейінгі мысалы үшін әдетте біз адамдар қалай демалады? Адамдар бізде көбінесе демалатын кезде ешкім жоқ, ешкім мазаламайтын жерге демалғысы келеді. Бізден қашады, жаңағы полиция қызметкерлерінен қашады. Олар Ертіс өзенінің біз білмейтін жерге, жаңағы талдың іштеріне түсіп жатады. Ол жерге түскеннен кейін олар өздерінің ғана қауіпсіздіктерін ойламайды, өздерінің жақсы демалуларын ойлайды да, судың астында не бар екенін білмейді, судың қандай тереңдікте екенін білмейді. Мысалы, судың Ертіс өзенінің қағасы қатты, мысалы үшін биыл қауіпсіз болған жер келесі жылы қауіпті болуы мүмкін, оның астына түрлі түрлі заттар жиналуы мүмкін деген сияқты. Адамдар көбінесе осы қарапайым бір екі ережелерді сақтаса негізінде оқыс жағдайлар болмайды. Білуімше осы өрт пен су қауіпсіздігі жөнінде жағаларда, үйлерде арнайы түсіндірме жұмыстарын жүргізесіздер. Аптасына немесе айына қанша рет барасыздар түсіндіру үшін? Бізде қазір жеке құраммен күнделікті дачный массив дейді ғой, ал осы Шығыс кенті бар, Бауровка кенті бар, Холодный Гүлш кенті бар. Сол жақтарда өзіміздің жеке құраммен күнделікті жүргізеді. Сенбі жексенбі күндері офицерлік составпен рейдтік жұмыстар жүргізіліп отырады. Және де қазіргі маусымға келіп тоқтала кетсек, қазір егістік уақыты, егістік жинайтын уақыт, шаруалардың шөп жинайтын уақыты. Сол кездегі қауіпсіздік ережелерін, өрт қауіпсіздік ережелерін тоқтала кетсек, егістіктің айналасы 4 метр жыртылу керек. Егер де өрт болса, келесі бетке өтіп кетпеу үшін. Және де шөп жинаған шаруаларға айтатын болсақ, тұрғын үйден, электр желілерінен 50 метр қашықтықта орналасуы керек. Және де техникаларының мұржаларында өрт сөндіргіш болу керек, шоқ сөндіргіш болу керек, искрогасетіл дейміз ғой. Және де өрт сөндіргіш құралмен әрбір автокөліктері қамтылу керек. Демалу орындарында қалған қалдықтарды жағып жатқан адамдарға қанша мөлшерде айыппұл салынады? Қазіргі демалыс орындарындағы салғырттық пен немқұрайлылықтың кесірінен мусорларын, қоқыстарын, қалдықтарын жағып жатады азаматтарымыз. Ол әкімшілік құқық бұзушылықтың 336 бабы бойынша былтырдан бастап өзгеріс енгізілді. Былтыр ескерту болса, қазір 20 айлық есеппен айыппұл төленеді. Ол дегеніміз шамамен 63 мың теңге. Жақсы. Белгілі бір мәліметтерге сүйене отыра, сіздерде ең көп тіркелетін өрттің шығуы қандай себептермен пайда болады? Өрттің көп шығатын себептерінің бірі ол адамдардың отпен абайсыз болуы, салғырттығы және де балалардың отпен ойнауынан болатын өрттер жиі кездесіп жатады бізде. Жақсы. Ата-аналарының қарауынсыз өзен жағасында арнайы суға шомылуға барған жеткіншектермен қандай жұмыс атқарып жатырсыздар? Ата-аналарына арнайы айыппұлдар салынады ма?
Бізде қазір негізінде оқу жылы басталмай тұрып, ой, то есть бітпей тұрып, бізде ата-аналармен көптеген жұмыстар жүргізгенбіз. Ескерту жұмыстары, ол ата-аналармен таныстық деген келісімдерін алғанбыз. Сол келісімдер бойынша біз полиция басқармасымен және де демалыс және мереке күндері білім бөлі басқармасының қызметкерлерімен рейдтік шаралар жүргіземіз. Ол рейдтік шаралар кезінде мысалы үшін біз жасөспірімдерді мектеп қабырғасында оқитын оқушыларға анықтайтын болсақ, олар ата-анасыз жүрген, не болмаса үлкендердің қарауынсыз жүрген болса, олардың ата-анасымен бірінші түсінік жұмыстар жүргіземіз. Одан кейін ол кісілердің жаңа оқушылардың мектептеріне хаттар жібереміз. Одан кейін ары қарай біз оны полиция қызметкеріне тапсырамыз. Одан полиция қызметкері олармен жаңа айыппұл салса айыппұл салынады, ескерту жасаса ескерту жасайды. Біздің ең бірінші мақсатымыз адамдарды ол жерде балалардың үлкен қарауынсыз қалдығын ескерту, біздің главный мақсатымыз. Одан кейін жұмысты полиция қызметкерлеріне тапсырамыз. Сіздер арнайы медициналық көмек көрсету сияқты және тағы да басқа мамандықтарыңызға қажет іс-әрекеттерді қаншалықты дайындықтан өткізесіздер? Кез келген судағы бір қауіпсіз жағдайлар болса, біз негізінде ол жерге міндетті түрде біз барамыз, не болмаса жаңағы полиция қызметкерлері барады. Ол кезде біздің мақсатымыз ол кісілерге бірінші бар көмек көрсету. Осы жағдайда біз Семей қаласы төтенше жағдайлар басқармасы көптеген полиция басқармасымен және де мектеп оқып жүрген оқушылармен осы алғаш көмек туралы сабақтар өткіземіз. Ол жерде мысалы үшін бізде көп жағдай кездеседі, көптеген фактілер бар. Адам суға батқаннан кейін оны құтқара алады, бірақ оған қандай алғаш көмек көрсету керек екенін білмейді. Көбінесе сонда өздері құтқарып алған адамды өздері өз қолдарымен жаңағы оқыс жағдайға ұшыратып жатады. Бұл жерде көбінесе сонда негізінде жасалатын әрекет суға батқан адамды ең алғаш шығарып алғаннан кейін ол адамды екпетінен жатқызып жаңағы ішіндегі суды шығару керек. Одан кейін біз адамның суға қандай күйде кіргенін білмейміз, аузына мүмкін тамақ болуы мүмкін, мүмкін судың ішінде жатқан бір шөптер кіріп кетуі мүмкін деген сияқты оның тыныс алу жолдарын тазартамыз. Одан кейін оның жаңағыдай тегіс жерге жатқызып оған жаңағы искусственное дыхание дейді ғой, сондай жасаймыз. Ол кезде оның жасау өз тәртібі бар. Жасау тәртібі болғанда оның бірінші былай визуально дейді ғой, визуально қарап аламыз ол кісіге, демала ма демалмай ма деген сияқты. Одан кейін барып жаңағы мүмкін тамырын ұстап көреміз деген сияқты. Бірақ тамырын ұстап көрген кезде көп адамдарда қателесетін жағдай, адамның тамырын ұстаған кезде өзінің тамырын сезіп тұруы мүмкін да, сондықтан адам тірі деп ойлап қалуы мүмкін. Одан жаңағы искусственное дыханиеға келетін болсақ, адамға 30 рет басып 2 рет жел үрлейміз ішіне аузына жел үрлеген кезде оның аузына бір жаңағы мата ма бірдеңе салып барып үрлеу керек. Себебі біз білмейміз ғой, әлгі адам қандай адам болды, мүмкін ол адамның ауруы бар деген сияқты ғой. Одан кейін ол адамды бұл жағдай негізінде 40-30 минутқа созылатын процесс бұл негізінде. Адамдар көбінесе қателесіп жатады, 10-15 минут қана істейді болды деп, бірақ та олай емес. Бұл негізінде 40-30 минут істелетін жағдай. Мысалы үшін қысқы кезде адамдар суға бататын болса, ол кезде жаңағы су мұзды су дейді ғой, ледяная вода, ол кезде адам судың астында 40-30 минутқа дейін жатуы мүмкін, бірақ алып шыққан кезде тірі қалуы мүмкін да. Ал жаз кезінде адамдар 5-10 минут, негізі көбінесе 5 минуттың ішінде құтқарып алса, жаңағы 40-30 минут жаңағы жүрегіне массаж істеп жаңағы искусственное дыхание істесе адамды алып қалу ықтималдылығы өте жоғары болады. Сондықтан біз бұл жағдайда көптеген жұмыстар өткіземіз. Негізінде көбінесе біз студенттермен жұмыс жасаймыз, өйткені оқушылармен жұмыс жасаған кезде оқушылар кішкентай ғой, ондағы күштері жетпейді деген сияқты. Ал студенттермен жасаған кезде олар студенттер мысалы үшін оқу маусымы аяқталғаннан кейін өздерінің ауылдарына барады, ауылдарында көлдерге түседі, онда көлдерде демалыс орындарында көптеген жағдайларға түсіп жатады. Мысалы үшін бізде биыл болды бір жағдай, шомылу маусымы басылмай тұрып мектеп оқушылары шомылуға барады ертіске. Ертіске шомылуға барған кезде бір бала суға түсіп жүрген кезде қол аяғы тартылып қалады, суда қимылсыз қалады, тек қана басы шығып. Жанындағы балалар, кішкентай балалар, бәрі 5-6 оқитын балалар ғой, ештеңе істей алмайды. И сол кезде қазір мына құрылыс колледжінің студенті өтіп бара жатады. Сол студент өзі қатты жүзе білмесе де жаңағы баланы кіріп құтқарып алып шығады. Құтқарып алып шығып жаңағы жерде жаңағы жүрегіне массаж істеп, искусственное дыхание істеп аман алып қалады. И сол баланы біз қазір марапаттадық, ол сол кезде сол баланы. Сондай примерлер келтіруге болады.
Мысалы үшін ол баланы келмей тұрып біз бір екі апта бұрын ғана сол колледжге барып осындай жұмыстар жүргізген болатынбыз. Соның пайдасынан. Жақсы. Қаламыздағы барлық өрт сөндірушілерге тоқтала кетсек, әрбір өрт сөндірушілер алғашқы медициналық көмекпен оқытылған, барлығы өрттен шыққан адамдарға алғашқы медициналық көмек көрсетіледі. Жедел жәрдем келгенге дейін біз кеудесінен басу массаждарын жасап, ол кісіге алғашқы медициналық көмек көрсетеміз. Бізге келіп сұхбат бергендеріңізге көп рахмет. Барлық қала тұрғындарына керекті ақыл-кеңестеріңізді айттыңыздар деп ойлаймын. Ендігі айтар ізгі тілектеріңіз бен ескертулеріңіз болса? Семей қаласының тұрғындарынан және қонақтарынан өтінетініміз, суға түсу кезіндегі және қарапайым бірек ережені сақтасаңыздар, ол жердегі өмір өте маңызды, ол жердегі істер осы ережені сақтай отырып, өздеріңіздің және жақын туыстарыңыздың өмірін сақтап қала аласыздар. Төтенше жағдайлар басқармасының атынан Семей қаласының барлық тұрғындарына өрт қауіпсіздік ережелерін демалыс орнында да, тұрғын үйлерде де сол өрт қауіпсіздік ережелерін сақтаса екен деп тілейміз. Рахмет, бізге келіп сұхбат бергендеріңізге көп рахмет. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.